Армысыздар ағайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Біз бүгін президент жолдауында көтерілген экологияға қатысты мәселелерді жан-жақты талқылап көрмекпіз. Қазір біздің хабарымызға қатысып отырған спикерлерімізді таныстыра кетейін. Таңсәуле Серіков, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, сондай-ақ біздің хабарымызға Екосервис С жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қалалық филиал директорының орынбасары Олжас Оралғазынов мырза да қатысып отыр. Сонымен қатар біздің хабарымызға эколог Нурзина Қыдыралина да қатысып өзінің пікірін жеткізетін болады. Және хабарымыздың барысында бізге Zoom арқылы экологиялық желіні әдістемелік қамтамасыз ету басқармасының басшысы Ақбаян Жанділдина да ханым да қатысып, байланыстың болуына байланысты қазір мүмкін телефон арқылы да қосылуы мүмкін. Сондықтан да бұл кісі де бізге осы бүгінгі тақырыпқа байланысты өзінің пікірлерін жеткізетін болады. Қазір мен спикерлер ең алдымен сіздерге біздің хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Біз енді қазір ең алдымен сұрақтарды эколог мамандарға қояйын деп отырмын. Мен ең алғашқы сұрағымды Олжас Оралғазыновқа өзіңізге арнайын. Жалпы қазіргі біздің өзі еліміздегі экологиялық ахуал туралы қандай мәліметтер бар мысалға? Қазір енді әлемдік болсын, отандық болсын, осы мониторинг жүргізетін көптеген мекемелер бар ғой. Солардың көрсеткіштері бойынша, солардың мониторингі бойынша біздің еліміздегі ауаның тазалығы қандай, жалпы экологиялық ахуалымыз қандай? Сол туралы бірінші мәліметтермен бөлісіп алайық, содан кейін ары қарай талдауымызды бастаймыз. Саламатсыздар ма? Бұл жерде енді айта кетейік, мониторингтік жұмыстар жүргізгенде біз автокөлік құрылғыларының өтті газдар шығарындыларының мониторингін жүргіздік былтыр. Астана қаласы бойынша 6 ай көлемінде жүргізілді. Енді бүкіл дүниежүзілік статистиканы алып қарайтын болсақ, үлкен қалаларда бүкіл парниктік газдардың шығындыларының 60%-ын тек автокөлік құрылғылары береді екен. Сондықтан да Астана қаласы бойынша, Алматы қаласы бойынша қазір 3 жылдан астам жұмыс істеп жатырмыз. Мониторинг бойынша бұл Астананың қоршаған ортаны қорғау басқармасының бастамасымен жүргізілген мониторинг болды. 6 ай көлемінде болғандықтан енді уақыт сәл тығыз болды. Яғни белгілі бір статистикалар жүргізуге ондай ыңғайлы болған жоқ. 6 ай көлемінде 27 мыңнан астам автокөлік құрылғылары тексерілді. Оның ішінде енді бір қиындау мәселе болып тұрған шығар, бірақ 20%-дан артығы көрсетілген Қазақстан Республикасы стандарты бойынша көрсетілген нормалардан асып кеткен шығындыларды көрсетеді. Ал енді жаңа өзіміз айтып отырғандай, әлемдік стандарттар бойынша басқа ірі қалалармен салыстырғанда біздің көрсеткішіміз қандай? Басқа қалалармен салыстырғанда, мысалы Еуропаны алып қарайтын болсақ, Еуропа елдері бойынша норма 45 миллиграмм 1 километр жол жүріп өткенде 45 миллиграмм көміртек диоксидінің шығындысы белгіленген. Яғни Қазақстан бойынша енді орташа есеппен алғанда сол өзіміздің 27 мың машинаның көлемінде санаған кезде бізде Еуропа стандарттарынан 3 есе жоғары, яғни 250 миллиграммға дейін барады. Сонда енді экологиялық ауаның ластану жағдайы осы көліктер тарапынан жасалып жатқан 3 есе нормадан тыс болып тұр ғой сонда, иә? 3 есе нормадан жоғары болып тұр. Жақсы. Енді біздің хабарымызға қатысып отырған тағы да бір эколог Нурзина Қыдыралина ханымға да осы тектес сұрақтарды қояйық. Сіздер мысалға осындай экологиялық мәселелерге байланысты біздің елімізде түрлі кәсіпорындар бар. Мына жылыту орталықтарынан бөлініп жататын түрлі зиянды түтіндер бар. Кәсіпорындардан бөлінетін зиянды түтіндер бар. Солардың жағдайы бойынша еліміздегі ахуал қандай? Сіздің қандай мәліметтеріңіз бар жалпы осы экологиялық жағдайға байланысты? Әрине, қазіргі таңда автокөліктерден басқа, әрине, өнеркәсіп орындарынан бөлінетін жаңағыдай парникті газдар және де улы газдар, газ шығындылары елімізде жалпы көп зиянын келтіруде. Дегенмен сіздерге дәл
сандарды атамаган мен казыргы таңда олардын шығындыларын азайтуу боюнча жумуштар жүзеге асырылууда. Яны мисалга биздин компания тарапынан автоматтандырылган мониторинг жүйөсү орнотулады, яны осы өнеркәсип биринчи категорияга жататын өнеркәсип орындарына казыргы таңда орындалып жана орнотулуп жатыр. О, яны экологиялык кодекс боюнча кадагаланатын негизги маселе болуп табылады. Яны дәл осы уақытта, яғни сол заводтан бөлініп жатқан, жаңағыдай өнеркәсіп орнынан бөлініп жатқан шығынды газдардың қаншалықты көлемде бөлініп жатқаны, оны реттеу бойынша көп ықпалдарын тигізеді. Сонымен қатар енді атап өту керек, жаңағыдай улы газдардан басқа, шығындылардан басқа, яғни өнеркәсіп орындарда да қалдықтар бөлінеді, яғни сонымен қатар осы тарапта қазіргі таңда біздің елімізде біздің ойымызша, яғни ең бірінші қолға алыну мәселесі ол қайта өңдеу орындарын, қайта өңдеу зауыттарын құрылысын жаппай қолға алу болып табылады. Қазіргі таңда қарапайым европалық мысалға брендтерді алатын болсақ, ресайкл, яғни қайта өңдеу деген сөзді өте жиі кездестіреміз. Осы тарапта шетелдік компаниялардың соған өте қатты көңіл бөліп жатқандығын аңғара аламыз. Сол себепті жаңағыдай әкімшілік тарапынан, үкімет тарапынан осы мәселе бойынша жаңағыдай тың зерттеулер жасап, және қайта өңдеу зауыттарын, қайта өңдеу орындарын өз қадағалауына алып, әрі қарай қолдау көрсету керек деген ойдамыз. Жақсы. Енді мен келесі сұрақты біздің хабарымызға қатысып отырған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Таңсәуле Серік мырзаға қояйын деп отырмын. Таңсәуле мырза, енді сіздерде парламентте біздің экологиялық министрлігіміз құрылды. Одан басқа да осының алдында да осы экология мәселелерімен айналысқан түрлі комитеттер болсын, есептер береді. Сіздерде де мысалға депутаттық сауалдар жолдап жатасыздар. Жалпы осы экологиялық ахуалға байланысты сізде қандай мәліметтер бар? Қазір алаңдататын қандай, қоғамды алаңдататын қандай мәселелер қазір өршіп тұр? Қоғамда алаңдататын мәселелерге қарасақ, ол арнайы министрлік сияқты қарапайым халықтың, тұрғындардың шағымнасының өзінен де байқауға болады. Бұл Теміртау қаласындағы, бұл Балқаш қаласында, бұл Жезқазған қаласындағы. Оны айтпай-ақ адам көзімен қарапайым ешқандай зерттеусіз ақ та көруге болады. Қандай да бір оны заң жүзінде реттеу керек деп ойлаймын. Осы экологиялық министрлікпенен бірігіп алдыңғы уақытта тиісті заң нормаларына өзгертулер енгізу арқылы, я болмаса бір қадағалау тетіктері болу керек, және де осыны ретке келтіру керек. Себебі бұның зардабын қарапайым халық көріп жатыр. Әрине, оның ең түп нұсқасында ол денсаулыққа зиянын өзін келтіреді. Көптеген бізде балалар дүниеге мүгедек болып келіп жатыр. Соның салдарынан мүгедектігі бар балалардың саны да артып жатыр. Ол дегеніміз адамның өміріне балта шапқан нәрсемен бірдей. Сол себептен біз осыны дұрыс жолға қоюымыз керек деген ойдамын. Жақсы. Және өзіңіз де атап өттіңіз, заңдық тұрғыдан тетіктер жасалу керек деп. Мысалы, енді парламенттің мәжілісінің депутаты ретінде өздеріңізде қандай ұсыныстар бар? Қазір енді өздеріңіз, әріптестеріңіз осы мәселеге байланысты қандай түйткілдерді көтеріп жатыр, және оның реттеудің қандай жолдарын, енді сіздерде арнайы осы экологияға қатысты комитет бар, сол тараптан қандай жұмыстар атқарылып жатыр, және қандай заңдық тетіктер іске қосылатын болады алдағы уақытта? Экологияға қатысты заң нормаларына түзетулер енгізілетін болады, және де депутаттардың өзінің тарапынан осы жақын орада мысалы Теміртау қаласында болған апатқа байланысты, оғанда да біраз реттеулер заң нормалары қарастырады деп ойдамын. Өйткені бұл жолында жалғыз аталушы ведомство емес, депутаттардың өз тарапынан бірігіп заң нормасын енгізуге құқықтары бар. Жақсы. Енді біз келесі сұрақтарды қазір біздің хабарымызға қатысып отырған тағы да бір маман Ақбаян Жанділдина ханымға қойып көрсек. Жалпы Ақбаян ханым экологиялық желіні әдістемелік қамтамасыз ету басқармасының басшысы екен. Жалпы сіз осы экологиялық ахуалға байланысты қандай мәліметтермен бөлісесіз? Өзіңіздің деректеріңізді келтіріп өтсеңіз.
Жақсы, рахмет пікіріңізге. Шынымен де біздің көптеген елді мекендеріміздегі экологиялық жағдайдың мәз емес екендігін жаңағы мамандардың келтірген деректерінің өзінен де көз жеткізуге болатын сияқты. Онымен шынымен де мына ірі қалаларымызда әсіресе мына Алматы, Астана, тіпті мына табиғаты көркем Бурабайдың өзінде де экологиялық ластану жағдай көрсеткіші өте жоғары деген мәліметті естіп отырмыз. Енді бұл да өте қынжылтарлық жағдай. Жалпы енді мен қазір келесі сұрақты біздің хабарымызға қатысып отырған Олжас Оралғазинов мырзаға қояйын деп отырмын. Жалпы енді жаңа атап өттік қой, мына Қарағанды, Өскемен, Жезқазған, Павлодар сияқты өндірістік қалаларда осы экологиялық ахуал өте мүшкіл екендігі белгілі. Ауаның ластануы бұл қалаларда өте жоғары деңгейде. Сондықтан да көбінесе енді ақпарат құралдарынан да байқаймыз, бұл кәсіпорындарға айыппұл салумен ғана шектеліп жатамыз. Үкімет тарапынан болсын, белгілі экологиялық мекемелерде тек айыппұлмен ғана шектеледі. Жалпы енді әлемде тәжірибе қандай? Бұларға қандай жаңа басқа талаптар қоюға болады? Енді осыған байланысты өз пікіріңізді жеткізсеңіз. Әлемдік тәжірибеге келетін болсақ, әлемдік тәжірибеде жаңағы айыппұл ол енді ең бірінші сатысы шығар. Осындай мекемелерге қолданылатын шаралардың жаңа ағамыз айтып кеткендей, заңнама жүйесі бойынша оларда бірінші сатыда ескерту, екінші сатыда айыппұл, айыппұлдан кейін оларда бүкіл мекемені толықтай тоқтатуға дейін барады ғой. Иә. Мүмкіндік бар. Иә. Ол мысалға енді әлемдік алпауыттардың бірі Миттлді алып қарайтын болсақ, Канадада да, сосын Украинада кезінде бәріне белгілі, ол мекемелер белгілі бір уақытқа бүкіл ауан тазарту жүйесі енгізілмегенше толықтай тоқтатылған болады. Бізде енді ол іс-шара айыппұл ақша көлемінде қалып қойғаннан кейін ол жылдан жылға жалғасып қайталанып жатыр. Иә. Дұрыс айтасыз. Таңсәуле мырза, осы мәселеге байланысты сіз не айтасыз? Бізде неге осындай қатаң шараларға бармаймыз? Мысалға жаңа кәсіпорындар, жаңа сол Миттлдің мекемесі біздің елімізде де жұмыс істеп жатыр мысалға Қарағанды төңірегінде. Соларға да неге осындай біз қатаң талаптар қойып, өзіміздің мына халықтың енді тұрғындардың денсаулығын қауіпсіздігін ойлау мақсатында сондай шараларға бармаймыз? Осының тетіктері неге жасалмай отыр осы уақытқа дейін? Енді бұл өте күрделі сұрақ. Бүгінгі таңда осы жақында ғана жарылыс болған кезде депутаттық корпустың сын пікірлерін көрдіңіздер, реакциясын көрдіңіздер. Сол себептен осы тұрға қарағанда екінші үлкен мәселе, сол енді жалпы бір мәселемен айналып келемін, ол экологиялық ахуал. Ол өте, айтып тұрмын, күрделі сұрақ. Сол себептен оған бастап жүгіріп барып оған бір шара қолданғаннан біз оны
дұрыс жолын тауып, халықтың әл-ауқатын дұрыстауға бағыттауымыз керек. Экологияны да тазалауға. Сол себептен депутаттық корпуста осыған орай біраз жұмыстарын атқарады деген ойдамын. Жақсы. Онда бізде және өзіңізде біздің мамандар атап өтті ғой, шын менде ол енді өркениетті елдерде солай жүзеге асып жатса, мысалы Канада сияқты мемлекеттерде жүзеге асып жатса, бізге неге оны қолға алмасқа? Мысалға шын менде егер де өте көп зиян келіп жататын болса, тұрғындарымызға, азаматтарымыздың денсаулығы деген қазір басты мәселе ғой. Оларға жағдай жасау біздің мемлекетіміздің де міндеті. Оларға дұрыс денсаулық жағдайына, қауіпсіздік жағдайына жағдай жасау деген ол мемлекеттің бір міндетінің бірі. Сондықтан да бұл арада біріншіден және өзіңіз де бағана атап өткендей, бұл арада барлық азаматтардың денсаулығының мәселесі тұрғанын ұмытпауымыз керек. Сондықтан да болашақта біздің парламент тарапынан да осындай шараларды қолға алу керек деген ойдамыз. Енді қазір біздің хабарымызға қатысып отырған тағы да эколог маманымыз Нұрзина Қыдыралина ханымға да сұрақтарымызды қойсақ, жалпы мысалға және өндіріс орындарындағы осы экологиялық ластау мәселесі кезінде мысалы көптеген әлем елдерінде арнайы сол тазалау бір құрал жабдықтарын орнатып жатады. Мысалға осы талапты кезінде мына Қарағанды өңірінде де Теміртауда да біздің эколог мамандар көтерген болатын. Бірақ өкінішке қарай сол орындалмайды. Орындалған күннің өзінде де бір аз мөлшерде ғана бір құралды әкеліп қойған сияқты болады, бірақ оның зияны ешқашанда азайған емес. Міне осы мәселеде біз не істеуіміз керек? Жалпы әлемдік тәжірибеге де сүйене отырып бір мысалдар келтірсеңіз және оның алдын алу үшін осы жұмысты жетілдіру үшін қандай жұмыстар қолға алыну керек бірінші кезекте? Бәріміз білетіндей, жақын арада еліміздің президенті Қасым Жомарт Кемелұлы өзінің жолдауында айтқан болатын, яғни экологиялық мәселеге өте зейінді көңіл бөлу керек, соның ішінде мониторинг және аудит жұмыстарын осындай ірі кәсіпорындарында жүргізу керек деп атап өткен болатын. Әрине, осы мәселе бойынша енді қазіргі таңда экология министрлігі бар, онымен бөлек жаңағыдай су министрлігі жаңағыдай өзінің жұмысын бастамаға алып жатыр. Яғни солардың тарапынан егер қатаң түрде аудит жұмысы жүргізілетін болса, мониторинг жұмысы жүргізілетін болса, бұл мәселені көтеріп қолға әбден алу мүмкін деген ойдамыз. Яғни былайша айтқан кезде айтамыз ғой, енді жемқорлық мәселелерін алдыға қоймай, яғни қатаң түрде қадағалап, барлық зауыт жаңағыдай өнеркәсіп орындарындағы негізгі проблемаларды ашық айтып көрсететін болсақ, әрине бұл мәселе өз шешімін табады деген ойдамыз. Мысалға біз бәріміз де куәміз, мысалы Екібастұз жаңағы ТЭЦ-інде болған жағдай, мысалы Теміртауда болып жатқан жарылыстар, егер осыған дейін осындай арнайы аудит мониторингтар жаңағыдай белгілі бір сұралатын дәрежеде өткізілетін болғанда, яғни біз бұл жағдайға қол жеткізбес едік. Әрине әлемдік жаңағыдай мен әріптесім айтып өткендей, Олжас мырза, яғни әлемде егер осындай жаңағы жағдаяттар орын алатын болса, бірінші орында зауыт жабылады. Бірақ сонымен қатар қазіргі таңда енді тұрғындардың жаңағыдай еліміздің тұрғындарының экологиялық жақсы орта қалыптастырудан бөлек, олардың жаңағыдай былайша айтқан кезде тұрмыс тіршілігіне де зиян келтірмейтіндей жаңағыдай мәселені шешу жолдарын әрине қарастыруымыз керек. Өйткені мысалы алып қарасақ, ArcelorMittal компаниясы қаншама мысалы миллион халықты жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Сол себепті оны қазір барып жауып тастаудың өзі былайша айтқан кезде дұрыс емес. Сол себепті аудит мониторинг жұмыстарын күшейте отыра, яғни жаңағыдай жаңадан келіп жатқан, яғни технологиялық тұрғыдан қазіргі уақытта заманауи құрылғыларды орнату арқылы, яғни біз осы мәселелердің қандай да бірнесін алдын аламыз деген ойдамын. Жаңа заманауи құрылғылар деп атап өттіңіз ғой, жалпы сіз осы саланы зерттеп жүрген маман болсаңыз, мысалға біздің өндіріс орындарында осындай құрылғылар қанша кәсіпорындарда орнатылған, осындай бір ақпараттарыңыз бар ма? Мысалға тіпті мүлдем орнатылмай отырған мекемелер бар ма? Оларды да бір атап өтуіңізге болады осындайда. Мен
Мен мысалға бірінші сіздің сауалыңызға жауап бергенде атап өткен болатынмын. Қазіргі таңда экологиялық кодекспен міндеттелген, яғни автоматтандырылған мониторинг жүйесін бірінші категорияға жататын өнеркәсіп орындары міндетті түрде орнату керек. Қазіргі таңда біздің Қазақстандағы барлық зауыттар осы бірінші категорияға жататын зауыттар жаңағы құрылғыны автоматтандырылған мониторинг жүйесін қазіргі таңда орнатуда. Орнатуда. Бұл сонда 2023 қай кезде экологиялық кодекс қабылданып еді, енді оларға қай кезден бастап ол орнатылып олар бітіруі керек? Оған бір арнайы уақыт берілген бе мысалы? Қателеспесем 24-ші жылға дейін, яғни осы бірінші категорияға жататын өнеркәсіп орындары жаңағы автоматтандырылған мониторинг жүйесін орнатуы қажет. Ал бірінші категория дегеніміз бұл ең зиянды қалдықтарды бөліп жатқан категория ма? Бұл қалай атап өтуге болады? Олардың қандай көлемі? Ең зиянды қалдықтарды бөліп жатқан. Оны мен дәл қазір нақты санын айта алмаймын, бірақ бірінші өзі компаниялар бірнеше категорияға бөлінеді. Яғни соның ішінде қоршаған ортаға ең көп жаңағы улы газ шығындыларын бөліп жатқан компаниялар ол бірінші категорияға жатады. Ал егер де олар сол уақыттың ішінде орындамаған болса, соны орындамай, орнатпайтын болса, оларға қандай шаралар қолданылады? Экологиялық кодекс бойынша. Егер орнатпайтын болса, орнатпайтын болса, яғни заң жүзінде белгіленген шаралар қолданылады. Яғни жаңағыдай атап өткенде айыппұл. Сонымен қатар енді президентіміз атап өткенде жаңа аудит мониторинг жұмыстары жүргізілу барысында егер осындай жаңағыдай қателіктер анықталатын болса, ол белгілі заң жүзінде шаралар қолданылатын болады. Жақсы, енді осы мәселеге байланысты президент өткенде халыққа арнаған жолдауында осы экологиялық аудит жүргізу мәселесін ерекше атап өткен болатын. Қазір осы жолдаудан бір үзінді тыңдап алайық, содан кейін ары қарай пікірталасымызды жалғастыратын боламыз. Үкімет кәсіпорындардың технологиялық және экологиялық ахуалын, денсаулық сақтау жүйесін жақсарту үшін батыл шаралар қабылдауы қажет. Сондықтан ірі өндіріс кәсіпорындары 5 жыл сайын технологиялық және экологиялық аудит жасауы керек. Бұл талап инфрақұрылым саласындағы кәсіпорындарға да қойылуға тиіс. Мен келесі сұрақты Олжас мырза өзіңізге арнайын деп отырмын. Жалпы жаңа президентті атап өткенде енді 5 жыл сайын осы технологиялық, экологиялық аудит жасалып отыру керек деген жаңаша талап қойылып отыр. Жалпы осындай аудит бұған дейін енді бізде енді міне 30 жылдай тәуелсіз мемлекетпіз ғой. Осы жылдың ішінде осы біздің экологиялық ахуалымызға байланысты қандай осындай аудит жүргізілді жалпы? Бір 10 жылда бір болса да осындай аудиттер жүргізілген бе? Жалпы қандай мәліметтеріңіз бар? Соған байланысты пікіріңізбен бөлісеңіз. Енді экологиялық аудиттер бойынша қазіргі заман талаптарына сай, мынау айтамыз ғой, Carbon Disclosure Project дейді, көптеген дамыған елдерде өздеріне енгізіп жатқан белгілі бір стандарт, бұл әлемдік стандарт болып табылады экология бойынша. Қандай стандарттар? Бұл стандарт экология бойынша, яғни ауа тазалығы, ластану, қоршаған ортаны ластау, су мәселесі, энергетика мәселесі барлығы бұл стандарттың ішінде қамтылған. Яғни қазіргі таңда мысалға мынау Евразия банк развития. Евразиялық даму банкі сол үлкен жобаның жетекшілерінің бірі болып табылады. Яғни ол өзінің мынау ақша құйған мекемелеріне талап бойынша осы стандарттарға сай болу керек. Яғни кез келген заман талабына сай өзі дамығысы келетін компанияларға шектеулер қойылады. Және сол стандарт бойынша бұл мониторинг қазіргі таңда енді бүкіл мекемелерді демеймін, бірақ Қазақстанда бірінші орында тұрған мекемелердің барлығында жүргізіледі. Ол жылына бір рет міндетті түрде жүргізіледі. Жақсы. Енді біздің атап өткеніміздей, ауаны ластайтын бағаны өзіңізде пікіріңізде айтып өттіңіз, бұл көліктермен мына жылу орталықтары осы ірі қалаларда жиі ластайтын белгілі. Жалпы енді осы көліктерді осы ластануын азайту мәселесіне байланысты қандай-қандай іс-шараларды біз қолға алуымыз керек? Мына электромобильді мысалға көліктерге ауысу деген сияқты, сол сияқты біздің елімізде қандай-қандай жаңа жобаларды қолға алу керек? Соған байланысты қандай пікіріңіз бар?
Енді кез келген мәселені жаңа әріптестеріміз айтып кеткенде екі жағы да бар, иә. Мысалға мекемелерді жұмысын тоқтату, ол жерде социалды экономикалық тұрғыдан халық жұмыссыз қалады деп жатырмыз. Бұл жерде де екі жағы да бар. Екі жағы да бар, иә. Автокөлік мәселесі бойынша мысалға алатын болсақ, электр қозғалтқышты көліктерді алатын болсақ. Иә. Енді барлық жерлерде айтып жатырмыз, біз ой, бұл таза, экологияға таза деп. Бірақ электр көліктердің де екінші мәселесі ол жаңағы литий-ионды батареяларды өндірісі. Одан кейін литий-ионды батареяларды қайта өңдеу және қоқысқа тастау мәселесі. Сол да бір үлкен мәселе, иә. Сол тұрғыдан қарастыратын болсақ, қазіргі таңда мысалға жанармай отынымен жүретін көлікпен электромобильдерін салыстырып қарайтын болсақ, ол екі машинаның шығын көлемі теңесу үшін кемінде 100 мың шақырым жүру керек. Бұл әлемдік зерттеулер бойынша енді қарастырылған мәселе. Қазақстан төңірегінде алып қарайтын болсақ, енді ең үлкен мәселелердің бірі ол жанармай сапасы. Иә. Неліктен жанармай сапасының төмендігінен, яғни октансанының төмен болғандығынан автокөліктерде мынау катализатор жүйесі жанып кетіп жатады, жиі жанып кетеді. Ол бірінші мәселе, екінші мәселе тағы да экономикалық тұрғыдан қарасақ, көптеген адамдар қазір мысалға ол катализатор жүйесінің ішінде қымбат металдар бар, бағалы металдар бар, сондықтан да оны өздігінен барып кесіп алып сатып жіберіп жатады. Ол бір мәселе. Сосын тағы бір қарастыратын мәселе, осы жылы біз мынау легализация жүргіздік автокөліктердің. Ол автокөліктердің көпшілігі бізге Ресейден және Грузиядан келді. Ресейден келген машиналарды қарастыратын болсақ, 80%-дан жоғары машиналардың катализатор жүйесі Қазақстанға келгенде жоқ болып табылады. Яғни бұл ауаның ластауын тағы да еселей түседі. Енді жаңағы біз өндірістік мекемелерді айттық қой, қалаларды. Қарағанды қаласы, Павлодар қаласы, Өскемен қаласында өндіріс болатын болса, мысалы Алматы, Астана қаласын алып қарайтын болсақ, онда өндірістік мекемелер жоқ бұл жерде. Бұл жерде көліктерден, иә, көбінесе. Бұл жерде басым көпшілігі көліктерден болып табылады. Ең басты мәселелердің бірі көліктердің газ, көміртегі диоксидін шығару болып табылады. Енді тағы бір мәселені айтатын болсақ, ол Қазақстан Республикасының стандарты бойынша бізде көміртегі моноксиді ғана өлшеу жүргізіледі. Еуропа елдеріне алып қарайтын болсақ, көміртегі моноксиді, көміртегі диоксиді, азот оксиді және ламбада коэффициент деген бар. Ол 5 түрлі компонентке тексеріледі. Яғни сол тұрғыдан қарағанда енді өзіміздің тарапымыздан ұсыныстар жазып жатырмыз. Иә, қандай ұсыныстар? Ол ұсыныстар бойынша енді біздің стандарт бойынша Қазақстанда -15 градустан кейін жұмыс істеуге болмайды, төмен болса ауа температурасы. Сосын ауа қысымы бойынша шектеулер бар. Алматы қаласын алып қарайтын болсақ, Алматы қаласында қазір 19 тұрақты зертханамыз бар. Алматы қаласының әрбір кіреберісінде. Ол 19 зертханамыздың үшеуі таулы аймақта орналасқан. Ол жерде ауаның қысымы төмен болғандықтан ол лабораториямыз жыл көлемінде бір ай, екі ай ғана жұмыс істейді. Яғни көптеген машина мониторингтен өтпей жатады. Осындай өзекті өткір проблемалар ғой бұл. Енді үлкен қалалардың ең басты проблемасының бірі, ауа ластану бойынша ең басты проблемаларының бірі деп ойлаймын. Жақсы. Онда қадірменді спикерлер, бүгінгі тақырыпқа байланысты өз ой пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін біз сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Әрине, экология мәселесі қазір еліміздегі түйткілді ахуалдың бар екендігін көрсетіп отыр. Сондықтан да алдағы уақытта біздің экология министрлігінде арнайы құрылып жұмыс істей бастады. Осы түйткілдерді шешуге жан жақты атсалысады деген ойдамыз. Осымен қадірменді ағайын, біздің бүгінгі эфиріміз аяқталды. Тікелей эфирді тізгіндеген Еркін Байғабұлы, әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Сау болыңыздар.